енді құрбан атаның енді сүйіп жатқан жоқ, қол жоқ топырағына келіп жерлеген. Мына өзбек Жәнібектің аталары ғой. Ол кісі кезінде көрмет көріп бөл әуле болған. Қаншама енді болатын оқиғалар алдын ала болжап отырған, енді басқа да бір енді емшілік, енді онымен бірге шипагерлік, оның бәрі қоса жүреді ғой көріп келдікпен бірге. Өзі қайтыс боларымды айтқан екен, мені ұрпақтарын шақырып алып қара бұратын атаның қасына барып жерлейсіңдер деп. Соның қара ол қарайды енді қаншама жер бұл кезде түйеменен ой емес қой, енді жетіп бару деген қазіргідей емес. Сонан бұл кісінің көз жұмғаннан кейін енді болса да аманат қой, біз енді үлгере алмаймыз дейді да енді. Мені дейді жұма күні апарып қара бұран атаның қасына қоясың деген. Сөйтсе олар түйе келе жатқанда ол жұмаға ол жете алмайды, сонымен жар жолда қонады. Қарап отырған түйеге артып алған, сол енді алып келе жатыр мәйітті. Сөйтіп жұма күні енді тұрғасы бір үш атты кісі келе жатыр дейді да. Атты кісі келіп, о қайда барасың, қандай жолда ұшындар деп. Біз осындай атамыз еді құрбан атты, қара бұратаның қасына апарып жерледеді, соны алып келе жатырмыз, жұмаға үлгере алмадық енді. Қалай болады деп. Ол кісіні біз жаназасынан келе жатырмыз дейді. Жерлеп қойдық дейді жаназа. Ол қалай дейді сенді? Біз ғой алып келе жатқан сүйегін деп. Сөйтіп мана ашып кетіп қалса ішінде сүйек жоқ дейді да. Сонда олардың қалай алып барып, кім апарып жерледі, олар білмейді. Жұма күні жамбасы жерге түйіп, сол қара бұран атында соның бір сюжеттегі халық жиналып жаназасын шығарып қойған. Сонымен қазір қара бұран атаның қасында жатыр құрбан ата. Енді ар жағында енді мынау осы ұрпақтары тарқады, кітапта бар, әртүрлі аңыздар бар ғой, бірақ енді көп нәрсе бізге жетпей қалған. Қазір біздің мақсатымызда енді бұл кісілердің өзінің рухымен, сонымен жанымен, рухымен, жанымен тікелей байланысқа шығу біздің мақсатымыз. Сол қасиеттілер болады елдің арасында ерекше. Сол ерекше қасиеттілер осы біреу мысалы арыстан бабамен жалғанса, біреу мысалы қарға баппен жалғанса, сонда әркімнің өзінің ерекше бір сонда жүйесі болады. Яғни ұрпағы ғой. Сөйтіп құрбан атаның өмірінен, тарихынан деректер шығарады. Қазір мысалы осындай деректер тосыннан шығып жатыр, бірақ оған енді біз оны жариялап кезінде осындай болған деп айтқанмен, ол өткен бұрынғы уақыт ешқандай жерде кітапта жазылмаған, қағазда қаралмаған, тосыннан біз жазғанменен де халық оған дайын емес, олар ойдан шығарып жатыр дейді да. Өйткені әруақпенен тілдесу, Құдайдан осындай хабарын алу, шындықтан хабар, міне Құранда айтқан ғой, сендер тақуалар шындықтан хабар келтіреді деген. Яғни шындықтан хабар келтіру. Құран деген сондай жүйемен жазылған ғой, Мұхаммед пайғамбарымызға сол бүкіл өмірдегі Нұх пайғамбардың қалай болғанын баяндаған, Құранда тұрған тарих қой, қаншама апаттар болған, солардың бәрін баяндаған, сол тарихты, сол шындықты келтірген ғой. Айтып отыр Мұхаммед пайғамбарымыз сол шындық деген, ол Құран жоғары дәрежеде. Енді соның бәрі қазір енді Мұхаммед пайғамбарымыздан кейін болмай, жаңа уақыт келмейді деп білдіріп жатқан осы мазхабтың, осы біздің дінді аздырушылардың осындай біздің ата дәстүріміз әлі өзгерген. Тарихты алып қойыңыз. Құран оқып жүр. Пайғамбардың қолдар берген нәрсе өте көп. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين يقنا غنون يقنا سيغرا صراطا مستقيما صراطا النار نغن عليكم غنم عليكم غنم عليكم